Я сейчас нахожусь на площадке ТО «Радуга». Она предоставила свою территорию для подвоза гуманитарной помощи со всех городов Казахстана. Сейчас приехала фура из Павлодарской области. Она собрана всеми павлодарцами при содействии партии «Республики» и других общественных объединений. И сейчас эту помощь мы принимаем. Рахмет вам, павлодарцы! Лопата сюда, в сторону! Павлодар облысының республика партиясы филиалы жариялаған гуманитарлық көмекті туралы ақпаратқа 3 күннің ішінде біздің қала тұрғындары, облысымыздың тұрғындары 40 тоннаға жуық гуманитарлық көмек әкелді. Және Ақжол Қалқаман Береке Достық ауылының жігіттері өздерінің ісімен көмектесеміз деп 40-тай жігіт автобуспен қазір Бескөл ауылында құтқару жұмыстарына араласып кетті. Павлодарлықтар педалтрактормен бірге. Сегодня в город Петропавловск прибыл гуманитарный груз из города Павлодар от наших коллег, депутатов областного маслихата. Мы хотели бы поблагодарить наших коллег, выразить им огромное спасибо. С ними вместе прибыли порядка 40 волонтеров. Сейчас они помогают в Кызылжарском районе, в селе Бесколь. Сейчас мы принимаем груз. Рахмет вам, павлодарцы!